بسم الله الرحمن الرحيم. ماذا سنعمل بعد الدراسة؟ سبقتن كين не жұмыс жасаймыз. أنا أدرس الطب. мен дәрігерге оқимын. في كلية الطب. дәрігерлік факультетінде оқимын. سأعمل طبيبا إن شاء الله. дәрігер болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа. أنا أدرس الصيدلية. من فارمацевтикаға оқимын. في كلية الصيدلة. فارمацевтика факультетінде. سأعمل صيدليا إن شاء الله. فارمацевт болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа. أنا أدرس التمريض. من فельдшерге оқимын. في كلية التمريض. فельдшер факультетінде оқимын. سأعمل ممرضا إن شاء الله. فельдшер болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа. أنا أدرس الهندسة. من инженерлік оқуын оқимын. في كلية الهندسة. инженер факультетінде. سأعمل مهندسا إن شاء الله. инженер болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа. أنا أدرس الطيران. من ұшқышқа оқимын. في كلية الطيران. ұшқыштар факультетінде. سأعمل طيارا إن شاء الله. من ұшқыш болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа. أنا أدرس التربية. من педагогикаға оқимын. في كلية التربية. педагогика факультетінде. سأعمل مدرسا إن شاء الله. ұстаз болып жұмыс жасаймын, Аллах қаласа.